Орталық сайлау комиссиясы президент сайлауының алдын ала нәтижесін жариялады. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіровтің айтуынша, қазіргі уақытта ел өңірлері мен шетелдердегі сайлау учаскелерінің дауыстары санау аяқталды. Кеше күні бойы онлайн режимде өңірлердің жедел деректері негізінде орталық сайлау комиссиясы қазақстандықтардың дауыс беруге қатысуының белгілі бір уақыттағы жағдайын хабарлап отырды. 9 брифинг өтіп, ақпарат шұғыл таратылды. Сонымен қатар нақтыланған сайлау сайлаушылар тізімдеріне сай жалпы сайлаушылар саны 11.953.465 адам. Оның 8.300.046 адамы немесе 69.144% дауыс беруге арналған бюллетендерді алған. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа 6.456.392 адам немесе 81.31%. Бәріне қарсымын 460.484 адам немесе 5.8%. Жигули Молдақалықұлы Дайрабаевқа 271.641 адам немесе 3.42%. Қарақат Жақсылыққызы Әбденге 206.206 адам немесе 2.6%. Мейрам Зекешұлы Қажыкенге 200.907 адам немесе 2.53%. Нұрлан Сатыбалдылы Әуесбаевқа 176.116 адам немесе 2.22%. Салтанат Пархатқызы Тұрсынбаеваға 168.731 адам немесе 2.12%.